Талғарда бір топ адамның қолынан қаза тапқан Шерзат Болаттың өліміне қатысты тағы үш күдікті ұсталды. Бұған дейін қылмыстық іс бойынша 7 адам тергелген еді. Күдіктілер 5-тен аса бап бойынша жауапқа тартылады. Сондай-ақ марқұмның үйінің қасақана өртенгеніне дәлел болатын жаңа деректер де анықталыпты. Дүйім жұрттың назарындағы іске қатысты жаңа мәліметтерді Әйгерім Пернебек тарқатып айтады. Кеше кешке барлық әлеуметтік желіде Шерзат Болаттың қазасына қатысты бейне жазба тарады. Тергеу әрекеттері аяқталмай жатып жұртшылыққа жеткен видеода сол түні дүкеннің алдында болған жағдай көрсетілген. Айта кетейік, бейнебақылау жазбасында оқиға бастан аяқ таспаланбаған, тек үзінділерден тұрады. Бүгін Алматы облысының өңірлік коммуникациялар брифингінде ішкі істер вице-министрі мен прокуратура өкілдері аталған бейненің таралуына қатысты іс қозғалып, бөлек тергеудің басталғанын мәлімдеді. Ал аталған қылмыс бойынша күдіктілер саны 10-ға дейін жетті. Тағы екеуі қылмыстық қудалау арбитражы арбитасында, бірақ олардың мәртебесі куәгер. Қылмыстық тарапында бізде 7 қылмыскер қамауға алынды. Одан кейін тағы да 3 қылмыскерді қамауға алдық. Олардың бәрі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Және орнынан алған айғақ заттар бойынша сараптамалар тағайындалып, олардың нәтижесі қылмыстың ісі тергеу барысында тағы да жарияланады. Жаңағы айтып кеткендей, жаңа ішімдік сатқан және де басқаны пробацияны контролді жүрген азаматтар бойынша аудандық ішкі істер басқармасы бойынша біз қызметтік тексеріс өткізіп, оның нәтижесін міндетті түрде жариялаймыз, қандай шара қолданғанымыз бойынша. Алматы облысы бас прокурорының мәліметі бойынша марқұм Шерзат Болаттың өртенген үйінің орнынан резеңке қолғап пен канистра табылған. Бұл жағдай бойынша 600 адамнан мән-жай сұралған, бірақ күдіктілер әлі жоқ. Ал төбелеске қатысты бұзақылық, қорқыту, кісі өлтіру және қылмыс туралы хабарламау сынды бірнеше баппен іс қозғалғаны мәлім болды. Уже сделали первые выводы. Мамандар сараптаманың алғашқы нәтижелерімен бөлісті. Олардың мәліметі бойынша өрт үйдің сыртынан басталып, бөгде заттардың көмегімен тұталған. Канистрмен қолғапқа зерттеу жүргізіп жатырмыз. Тергеу әрекеттері барысында ешқандай заң бұзушылықтар болмады. Келтірілген залалдың сомасы анықталып жатыр. Талғардағы кәмелетке толмаған баланың өліміне қатысты брифингте бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне қылмыстық істегі бастайғақ бейнекамераға жазылған видео көрсетілді. Онда бір топ кісі мен марқұм Шерзаттың және оның әкесінің арасындағы жанжалдың басы көрсетілген. Мамандар ұрыс бір бөтелке сыраға бола басталды деген алып қашпа әңгіменің жалған екенін айтты. Айта кетейік, аталған видео әлі сараптамадан өтіп жатыр. Сондықтан қанды қылмыспен аяқталған жанжалдың нақты неден туындаған әзірге белгісіз. Оқиға орнынан 3 пышақ пен 1 тапанша тәркіленді. 3 пышақ қазіргі таңда алынды. Қару хаттамамен и оқиға болған жерден ақпарат болды. Қару болған мылтық тапанша болды алынды. 3 пышақ, 1 мылтық. Кімге тиесілі екен? Тіркелген бойынша. Қазіргі таңда бәрі тергеу әрекетіне мен қылмыс жүргізу кодексінің талабына сай мен оны ақпарат тоқ сізге ашық бере алмаймын. Ол қазір анықталды. Олармен қазір сараптама тағайындалды. Тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Шерзаттың өліміне кінәлі деп қамауға алынған азаматтар бұрында істі болған екен. Осыған қатысты пробациялық бақылау тізіміндегі азаматтардың сол түні емін-еркін көшеде жүргені заңсыз деп саналады. Бұған қатысты қызметтік тексеріс жүріп жатыр. Прокурор Берік Адамов жәбірленушілердің сұрауы бойынша сот процесі ашық түрде онлайн режимде өтуі мүмкін екенін де айтты. Айта кетейік, Шерзат Болаттың қазасынан кейін міндеттерін тиісінше орындамағаны үшін бүгін Талғар қаласының әкімі мен оның орынбасары және аудандық аппарат басшысы қызметінен босатылды. Әйгерім Пернебек, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы, Алматы облысы.